Әйеліне қаржылай тәуелді болса да қатаң қыспақта ұстаған. Алматыда 15 жыл бірге тұрған күйеуінің қолынан қаза тапқан Әлбейне Зарипованың өліміне қатысты атышулы іс жалғасып жатыр. Бүгінгі сот отырысында марқұмның анасы мен інісі жауап берді. Айтуларынша қайғылы жағдайға дейін де келіншек жұмыс істемейтін күйеуінен бірнеше мәрте таяқ жеген. Тілшіміз Нұртілеу Жылқышыбай толықтырсын. Бұл күйеуінің қолынан қаза тапқан Әлбейненің анасына жіберген соңғы сөзі. Алматыдағы өмірін тозақпен теңестіруіне себеп жетеді. Жақындарының айтуынша, қайғылы жағдайға дейінде сүйіп қосылған күйеуінен көрген қорлығы көп. Мен қызымның мойнынан көгерген іздерді көріп, мынау не деп сұрадым. Күйеуім мені тұншықтырды деді. Кейін анашым, мен оның тоқтаусыз қадағалауынан шаршадым. Тіпті үйден шыға алмай қалдым. Ол мені ешқайда жібермейді. Киім алайын десем, саған қажеті жоқ деп бетімді қайтарып жібереді. Оның ойлағаны ақша ғана. Тапқанымды қайта-қайта сұрай береді. Марқұм Әлбейне Зарипова көз түрісінде ақшадан тарықпаған. 42 жасында қаржыгер болып жұмыс істеп, өз көлігі бір емес, үш пәтер болыпты. Кейін мына екі қабатты зәулім үйді соққан екен. Әлбейненің өмірі осы өз үйінде үзілді. 31 қаңтарда шетелден Алматыға келгеннен кейін екеуінің арасында кикілжің туындаған. Тергеу мәліметінше 48 жастағы Сабыржан Зарипов әйелін қызғаныштан пышақтап тастаған. Зарипова Дубайда басқа жігіт тапқанын, ал онымен ажырасқысы келетінін айтқан. Кәмілетке толмаған қызы екінші қабатта ұйықтап жатқан соң сөйлесу үшін жертөлеге түседі. Зарипова әйелінен ұялмайсың ба десе, ол ұялмайтынын айтып күлімсіреген. Қызғаныштан оң қолына пышақ алып, күтпеген жерден Зарипованың мойнына, жамбасына, ішіне сұғып алған. Прокурордың сөзінше кейін күйеуі Әлбейненің телефонын пайдаланып, есепші болып жұмыс істеген компанияның шотындағы 4 700 000 теңгені өзіне аударып алған. Сабыржан Зарипов қазір екі бап бойынша айыпты деп танылып отыр. Бірі ұрлық, екіншісі адам өлтіру. Алайда жәбірленуші тарап қылмыстың қызғаныштан аффект жағдайында болмағанына сенімді. Сондықтан аса қатыгездікпен адам өлтіру бабына ауыстыруды талап етуде. Денесінің бәрі кесіліп кеткен, әсіресе жыныс мүшесін кескілеп тастаған, бетінің де сау тамтығын қалдырмапты, көзінен егіне дейін тілінген, тіпті сүйегі көрініп тұрды. Қылмысынан кейін Сабыржан Зарипов 12 жасар қызын туыстарының үйіне тастап кеткен. Қамқоршы ретінде қарындасы танылыпты. Қазір жеткіншек заң бойынша соның қолында. Комиссияның шешімімен марқұмның жақындары мүлде келіспейді. Өйткені жалғыз қызы кәмілетке толмағасын, Әлбейненің 42 жыл жиып терген мүлкі күйеуінің туыстарына кетіп қалуы мүмкін екен. Нұртілеу Жылқышыбай, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.